Жыл сайын өткізілетін Қарасора 2023 жедел профилактикалық іс-шарасы жалғасын табуда. Қарасорына шип бағылып, дәрігерлік заттар даярлау деген ұсыныстар болғанымен жүзеге асыру болмағасын ауқымды шара кезектіре өтуде. Мақсат каннабис топтардың есірткі дайындаумен және тасымалымен айналысатын адамдарды анықтау, жолын кесу, заңсыз есірткі зертханаларын жою. Облыстың наркологиялық диспансерінде Шу ауданнан 87 адам есепте тұр. Есірткі затының жолын кесу бойынша аймақтың 5 ауданында Дельта Долина бөлімі жұмыс істейді. 2023 жылдың басынан бүгінгі күнге дейін қызмет көрсету аймағында 1 тонна 996 килограмм, 507 грамм тәркіленіпті. Гашиш 34 килограмм, марихуана 85 килограмм. Сонымен қатар аудан аумағында 28 заң бұзушылық фактілері тіркеліпті. Қосқұдық орман шаруашылығы жерінде қарасора шөбін жою жұмыстары жүріп жатыр. Оған байланысты мынау ауылдық округтерден шаруа қожалықтарынан арнайы техникалар жұмылдырылды. Және мынау қоғамдық жұмысшыларды осы жерде мынау жинап, тиісті мекемелерге өткізу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл іс-шара жылда ұйымдастырылады. Жылда-жылда келіп осы қалың өскен жерлерді толықтай қамтып өсуге жұмыстар жүргізіледі. Ал өткен жылы 75 есірткі қылмыс анықталған. Оған жергілікті бюджеттен 1 миллион 700 мың теңгеге 4 компьютер, 4 планшет алып берілген. Қазіргі уақытта 6 трактор арнайы шабатын. Сонымен қатар үлкен жүк көліктері, шабылған заттары тасымалдау жасалуда арасында. Қарасора есірткі заттарының көбеймеу мақсатында алдынан осындай қоғамдық бірлестік барлық әкімшілік басқа тұлғалармен бірлесе отырып осыны жою мақсатында жұмыс атқарудамыз. 2023 жылға Шу ауданы әкімі аппаратына 1 миллион 150 мың теңге 5 мың литр дизельдік отын алуға бөлінген. Нәтижесінде жарты жылда 10 гектар жер алқабын жырту арқылы 10 тонна қарасораның көзі жойылған. Жансая Жамбулатқызы, Жұмахан Төлеуұлы, Айқын Ақпарат, Шу ауданынан.